Солтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы, еңбек ардагері Жақсылық Ысқақовтың 90 жасқа толуына орай өңірде бірқатар іс-шара жоспарланған. Соның бірі бүгін тарихи өлкетану музейінде өтті. Мерейтой иесінің құрметіне арналған жиынға облыстық ардагерлер кеңесінің өкілдері Жақсылық Ғабдоллаұлының жолдастары мен әріптестері қатысты. Жақсылық Ғабдоллаұлы Ысқақов Солтүстік Қазақстан және Павлодар облыстары мен төрт ауданның құрметті азаматы, туған жерінің нағыз патриоты. Еңбек жолын агроном болып бастаған ол білімі мен еңбек қорлығының арқасында түрлі лауазымды қызметтерді атқарды. Жаңа аудандардың құрылуына үлес қосты. Бұл кісінің енді осындай мінекей кездесулерінде айтар ойы, айтар сөзі мына жастарға, еңбек еткен адамдарға, еңбек әр уақытта адамды өсіретін, еңбекпен адам табысқа жететін, еңбекпен адам мұратына жететін сол басты сөз, басты айту, бағытымыз сол осын айту. Қазіргі енді міне егеменді еліміздің биыл 30 жылдығын атап өттік. Осы жылдарда мінекей бұғысы мінекей 90-ға келсе дағы қатардан қалмай, аттан түспей, әлі айтары бар, я көргені бар, білгені бар үлкен ағамыздың бірі. Жақсылық Ысқақовтың адамгершілігі, еңбекқорлығы жастарға үлгі. Әртүрлі жылдары Солтүстік Қазақстан облысының Тимирязев ауданының атқару комитетінің, кейін Бескөл аудандық еңбекші депутаттар кеңесінің төрағасы, Қазақстанның коммунистік партиясының Сергеев аудандық комитетінде бірінші хатшысы қызметін атқарды. 1975 жылдан 1991 жылға дейін Солтүстік Қазақстан облыстық атқарушы комитеті төрағасының орынбасары, кейін бірінші орынбасары болды. Павлодар атқарушы комитетін басқарды. Өткен өмір осының мынау келешек жастарға үлгі. Біз мысалы сол кісілердің артынан келе жатырмыз, оқушыларымыз. Ол кісіден көп үйрендік. Азын-аулақ қызметте істедік. Көпшілікпенен істедік. Басқару ісінде болдық. Соның бәрінде сол ағамыздың қосқан үлесі көп. Біз сияқты азаматтарын тәрбиелеп өсірген Солтүстік Қазақстан облысында, Павлодар облысында және басқа облыстарда жетіп жатады. Жақсылық Ысқақовтың қатысуымен Қызылжар, Тимирязев аудандарында сондай-ақ 23 наурызда оқушылар сарайында мерейтой иесінің құрметіне арналған салтанатты шара өтеді. Аяулым Жолмұқанова, Тамерлан Тілеубаев, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.